Соңой. Не бол? Қалайсыз? Не бол? Мен көрген кезде ғана көк және қызыл маяғыңыз жағып, қауіпсіздік белдігін тағып. Ағып, стандартқа сәйкес жүрмейсіздер ма? Нені? Стандартқа сәйкес жүрмейсіздер ма деймін? Тағып, қауіпсіздік белдігін. Қауіпсіз тағып тұр. Жоқ, мынада бәрін түсіріп отырмын мен. Сіздер мен артыма жетпегеннен кейін. Қарсы бағыттан өтіп бара тұрып, көк және қызыл маяғын нарушениені көргеннен кейін, немесе адам көргеннен кейін жағасыздар. Кім қызметтік куәлігіңіз? Кім еді сіздің атыңыз? Нұржан есімім. Нұржан. Қалай? Мұхтарлар жүр ма? Жүр, мұхтар бәрі жүр. Кім еді? Айдар ма? Кім еді? Данияр ма? Айдос, Данияр. Данияр, Айдос. Жүр ма бәрі? Бәрі. Нормально ма? Бәрі. Бізді ешкім іздеп жатқан жоқ па? Іздемейді ғой. Іздемейді ғой. Қызметтік куәлігіңізді көріп қояйық. Жоқ, көріп қояйық та қызметтік куәлігіңіз. Алып келіңіз. Уағалейкумассалам. Қалай? Жақсы, аман есен. Амансыздар ма? Аман есен. Қызметтік куәлігіңізді көрсетіңіз. Қызметтік біздің светик деп тұрмын. Иә, қызметтік куәлігіңізді. Ну, авалян знаю, ну что, сколько без них. Нуржан, жермайек, ма? Жермайек, укрыл то, вот. Какая вирус? Сертификат, то, проверка. Изменит Минского связи ЕКМ. Действие ЕКМ Жерма, он еще и... Браво, что такое, ну, стоп, тормоз, но... Плюс... Көрдіңіз ба? Жоқ, көрмедім. Рысбек, мен полициялармен тұрмын. Так. Ау? Полициялармен тұрмын деймін. Жоқ. Не көрініп тұр мына жерде? 128. Мен мемлекеттік тіркеу нөмірлік белгіні көрсетіңіз. Жылдамдық асырып бара жатырған видео кәдімгі. Видеоңыз бұл фоторежим. Иә, фоторежим болмайды ғой. Фото. А, қалай болмайды? Әкімшілік бұзушылық кодексінің 31-ші бабын ашып оқып көріңіз. Бұл жерде видео және фото не орнатылған? Данный момент. Ага. Сыныңыз ба? Иә. Бұл жерде қазір фото режим жасап тұр. Жоқ, анан қараңыз. Мына. Жоқ, менің номерім ғой, иә? Иә, енді жылдамдық қайда? Жылдамдық неге? Жоқ, жылдамдық бар кезде номерді көрсетіп шығарып беріңіз сондай. Мына. Қызметтік куәлігіңізді көрсетіңіз. Қазір көрсетемін. Бірінші қараңыз. Так. Одан кейін бар. Пломбалар бәрі тұр. 119. Келесі көрсеңіз, тыңдаңыз. Иә. Дальше мына. Көріп отырсыз ба? Қызметтік куәлігіңізді көрсетіңізші, инспектор. Қызметтік куәлігім мен. Қожанов Едіге, Едіге досым, атын біліп қалдым ба? Жол патруль полиция қызметінің инспекторы. Ол хаттама толтырайық давай. Жоқ, құжаттарыңыз. Метрологияны әкеліңіз. Метрология осыда. Жоқ, бұл сертификат. Хорошо, сертификатта осы жерде оқысаңыз, қараңыз, осы жерде жазылған. Не деп жазылған? Түсіндіңіз ба мына? Осы жердің бәрін метрологиялық осымен бірге беріледі. Ол жоқ болған жағдайда сіз өзіңіз Едіге мырза жазбаша түрде оны Едіге мырза, мен қашан әкімшілік құқықбұзушылық кодексінің 31-ші бабына сәйкес сіздер құжат түгел көрсетпейінше, мен сіздерге құжат көрсетпеймін. Неге көрсетпейсіз? Себебі сіздер түгел көрсетіп тұрған жоқсыз. Мен сізге тағы да қайталап айтамын. Мына жерде метрологиялықтың өзі, метрология ол сертификатыңыз ғой. Жоқ, бұл сертификат қараңыз. Сертификат метрологиялық осы нем бойынша беріледі. Осының метрологиясына өткен, что бұны сертификатты подтверждать ететін документ. Түсіндіңіз ба? Едіге мырза, сертификат деген, яғни көлік құралы тіркелу куәлігі дейміз ғой, техпаспорт дейміз ғой. Осы құжатта. Осы арқылы енді сіздердің техпаспорт керек. Енді тыңдаңыз. Осы арқылы енді метрология осыны өткізіп отқан, мына жерде барлығы жазылып тұр ғой мына. Жамбыл облысы филиалы, дұрыс па? Барлығы осы жерде бәрі жазылып тұр. Мына. Ол кісілердің метрологияның несін тексеру бойынша. Қазақшасын бізге берілгені осы бойынша. Орысша түсінбеймін. Осы бойынша. Орысша түсінбесеңіз енді Қазақстан Республикасының азаматысыз. Қазақстан Республикасының азаматысыз. А бірақ данный момент мен бұны так. Қалай? Жүргізуші куәлігіңізді көлік тіркеу құжатын берсеңіз. Толық айтыңыз, 2-1-1-дегідей. Көлік тіркеу құжатын берсеңіз. Көлік? Айттым, көлік құралын тіркеу құжатын берсеңіз. Көлік құралын тіркелу куәлігі. Тағы? Вот қалған базадан көреміз. Егер сіздің сақтандыру полисіңіз болса, қалған болса. Ох, күлкім түсіп кетті. Мынау менің жүргізуші куәлігім. Толтырамын дейді, толтырсын. Так, көлік құралын тіркеу құжатын берсеңіз. Аңыз. Сізде жеке куәлігіңіз бар ма? Жеке куәлік? Жеке куәлік сұрау бар ма?
Мына жерде ин мен неғасам? Мен ин босады ин. А? Кас, хорошо мен нами. Я сонун баз данный мен ура беремиз. Жиге күвәлигим жок басам. Иншалла, Рысбек звондайм өзүнө. А. Siz şimdi kalay versin. Nekin var mı? Nekin şunuz? Onu kamera görüp olsun. Şahs. Nekin var mısınız? Harif mi? O zaman da olsun bari mi? Şahs. Bakın burnunuzda. Namen Mikhail Kınış'ın şunuz. Başka da almadık. Ya ya ya. Çetin şahsız. Nurike kalay. Utbas aman ba. Aman esen. Bayar jaksma. Jür sizler. Halkka hizmet. Дұрысын жаңа. Так, мен не қыс? Үзір көрдің. Рация берілмеді ма? Рация жоқ па? Қазір мен оны рациямен тексеріп, рация арқылы. Жылдам болыңыздар, я? Едіге. Алло. Әбет. 21-ші шілде сағат әбетке 3:02. 15:02. Яғни сағат 14:37 тоқтатты. Қазір әлі іштеңе дәлелдей алмай жүрді ма полицейлер? Тараз жолының, айналма жолының батальондары. Сізге қазақ тілде ғой айтып шығар. Иә. Бірінші алдымен бірдеңе түсіндірмейсіздер ма? 344 бабы сізге. Маған тек екі ақ тармағы керек, қалған керек емес. Бес тармағының бәрі қажет жоқ. Өтір тошық не дейін түсіндіріп беріңізші. Қазір мен түсіндіріп беремін сізге бірінші. Мен тексеріп алам, автокөлік сақтап. Әлі тексермейміз ба? Енді бұл база. Құжаттарын беріп қойсаңызшы қолыма. Беремін, беремін. Көрдіңіз ғой. Мен қазір тексеріп алам. Сіздер тек тексеру үшін көрсету ғой болды, қолдарыңызға беруге болмайды. Аудармашы қажет жоқ қой қазір. Жоқ, қазақ тілі болатынымызға қажет жоқ, иә. Сізге нені? Мынаны түсінбеймін, бірақ маған қағаз жүзінде толтырып беріңіз, қағазын. Қағаз жүзінде? Иә. Бумажный. Бумажный. Сіз екі сразу ақпарақ, иә? Едіге? Екі ақпарақ бір ручкамен. Ходатай сөз жазамын да. Мына менің жүргізуші куәлігімді алып кетті. Арадан жарты сағат шама өтті. Бірде бір дәлел жоқ. Қағаз хаттамаға толтырамыз дейді. Ходатай сөз жазып беремін қазір. Там нұреке өліп кетті. Сонша хаттама толтырдым. Мен алдында толтырсаңызшы. Қазір мен данныйларыңызды жазсам, 83-ші бапқа сәйкес данныйларыңыздың бірін мен жазып берейін. Содан кейін барып маған жүріңіз. Маған екі парақ берсеңізші, мен хаттама жазып берейін. Жеттіңіз мына. Жоқ, мен машинада отырып жаза берейінші. Не, пешімағы ма? Иә, кәдімгі екі парақ. Үшеу берейін. Екеуі жетеді. Бар ма, астына қоядыңыз? Иә, иә, бар. Қоядым. Ручка өт. Маша. Не накиш?
Атама номер неше? 066. 0238. 038 ба? 0238. Сактандыруу өткөн ба? Бар, бар, бар. Бар, да, анда. Бар. Кийде аны планшеттер интернет истемей калат го, баасы ше. Ол көрсөтпөй күйдүрөт го. Ол ар жерде сусалмайт кийбир кезде. Э. Трассаларыңызда калай өздөр, нормально? Устайт. Силер батальон го, э? Батальон. И. На читэлт коян алар, э? Читэл азаматтар шар. Кандай номер? Германия ма? Германиядан. Ну, бізде шетел азаматтары жүр. Туристтеріміз. İyin çıktı mı su şerden? İyin çıktı mı? Çıktı, çıktı. Zor. Tamam. Çok. Çok mu? Vakit çocuğumuzsuz. Ya. Halde hiç. Bildiğim cümlesimiz var. Vakit çocuğumuzsuz. Videonu diskiye zapis edip çiberesler o. Numerimin değerini. Кинен видеоны да багана түскөн видеону. Сүйтүп фотоңузда, фотоңузда. Э, э. Фотоңузда, э, неше ВД деп жазылат го анда номерлер же. Анын кетпеңиз сүйүп жазып. Ошол видео. Чу 28 ол менин көлүгүм эмес го. 3-4 көлүк келе турса ал вакытта. Жок, ал эгер сиз болмаса, сиз оны өзүңүз далилдейсиз. Мен өзімнің правонарушением дәлелдеуге міндетті емеспін ғой. Әкімшілік құқық бұзушылық 10-11 бап бойынша. Мен өзімнің айыпты екенімді дәлелдеуге міндетті емеспін деймін. Хорошо, сіз енді қазір заң бұзушылық талаптарды орындаңыз. Қазір сіз келіспейсіз. Не қа заңгер сіз талап етсеңіз болады. Иә, заңгер міндетті түрде қазір әкелесіз. Қазір дәл қазір әкелесіз. 244-ші бапқа сәйкес. Қазір хабарласып біз тіркеуге жібертіземіз. Иә. Бәр уақыт болғанда да айтып отырсын осындай неқа заңгер талап болса. Қаз заңгер күтесіз онда сен? Күтем ба амалды? Аға. Күтесіз. Сол онда қазір бәріміз жаңылып, сіздердің де қатысуыңыз онда уақытыңыз осы жолда болсын, не аламыз? Содан кейін барып сөйлесіп жол соған болады. Кетуіміз керек қой тезірек. Аға, ренжімеңіз. Қазір енді данный момент бұл кісі талабын біз орындау керекпіз. Қазір сұрап отыр заңгерді. Біз соны орындау керекпіз. Қазір ол кісіні күтеміз. Енді кешіріңіз. Енді бұл сіздер тезірек әкелсеңізші. Тезірек келген кезде жіберсеңіз болды. Мен де оны күтемін болды. Мен де күтемін. Сіз де күте тұрыңыз болды. Хорошо. Енді ренжімейсіздер. Мен айттым ғой, қазір шақыртамыз. Бәрін келсеңіз танысайын енді хаттама. Толтырып қойдыңыз ба? Хаттама қазір бұл данный момент мен бұл жерде жаздым сіздің тұрғылықты мекен жайыңызды, автокөлігіңіздің мемлекеттік тіркеу нөмірлік белгісі. Одан кейін барып осы жылда сізді қазір жасаған 128 шақырымды жаздым. 28 шақырымға асырғаныңызды. Оны қазір енді келесі бұдан сізге неге қазір мен жазатындарым уже сізге заңгер талап етіп отырсыз. Қазір заңгер шақырып тұрып, сол бойынша оны қазір әкімшілік хаттамаңыз, сіз көшірмесін алу керексіз. Сол көшірмесін алу үшін қазір мен осы шақырып отырмын. Толтырсаңызшы енді сіз. Мен 83-ші бапқа сәйкес толтырмадыңыз ба? Ол не?
Bunların бәрін штрикпен жазу керек қой. Білесің ба? 83-ші бапта. Мен жазылып тұр ғой. Хорошо, соның бәрін не аласыз? Бәрін, иә, аршаң. Иә, өз аршағымызға көрсетсеңіз болды. Давай, маған хаттама толтырып берсеңізші болды. Заңгерді мен сотқа шақырамын. Сотқа шақырамын. Все болды. Кісілер ақсыз. Маған хаттама толтырып беріңіз. Ол болды. Тезірек толтырыңыз. Қазір болды. Қазірдің өзінде өзі жүрді. Сіз ешкім бұны жалдап берсеңіз. 40. 50 мың. Сау болсаң шақырамын. Еш қажет жоқ. Заңгерлік көмек қажет қой сізге, дұрыс па? Иә, такси ғой ол деп сонда қажет. Аудармашы қажет па? Жоқ, қажет емес. Өз тілімізде өтіп жатыр. Номерін көрсетіп жіберші. Бірінші нөмірден қарап жүр, одан оны көрсет. Заводской номер, визир М2, 13-02, 004. 130. 13-02, 004 болды. Дұрыс па? Флешкасы бар ма? Е, флешкасы бар ма? Флешкасы? Флешка қайда? Видеоны қайда сақтап жатырсыз? Бәрі бар. Скорсыңыз бәрі де бар. Яхшы. Жан, екі не тоқтатшы. Екі бір жүргізуші ма, соны тоқтатшы. Куәгер тоқтатып жатыр. Мына куәгерді алып келе жатыр. Бұл әкімшілік. Қазіргі мына жаңа куәгерге жанат дегенсі. Жанат, уалейкум салам. Жанат, үйіңіз жазыңыз қазір, үйіңізше. Ертең сотқа шақырам, сотқа келесіз ғой, ә? Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 754-755 бабына сәйкес сіз келу керексіз маған қол қойғаннан кейін. Шақырған жерге. Шақырған жерге. Сот шақырады. Қазір бұл кісіге мен таныстырамын бұны. Иә. Ана сіздің жылдамдығыңыздың, что осы автокөліктің осынша жылдамдық қой. Сон дәлелдеу керек қой бұл да. Менкі ғой. Қан бері тұрсыз ба? Қамынна. Бұл фото көрсетіп отыр маған. Қазір фотода қазір қараңыз. Мен түссем бола ма? Сәл шеттеп тұрайық еліңе. Иә, иә. Обочина тұр. Қараңыз. Отыр. Маған радарды көрсету тәртібінде радардың өзінің инструкциясында жазып қояды. Мен өзім заңгер ретінде айтайын. Мынау қазір қараңыз. Менің жылдамдық көлігім асырған. Алдынан көрсете салыңыз алдын. Алдын. Қарсы бағытта қанша машина жүр, артында қанша машина жүр. Мына алдындағы автокөлік. Мынау менің көлігімді көрсетті. Фото. Бұл фото. Видеофиксация болу керек. 128 деп мына жерде номер көріп тұрсыз ба сіз? Енді тыңдаңыз. Сіз номер көріп тұрсыз ба? Айтыңыз, Жанат мырза. Енді хорошо, енді тыңдаңыз. Иә. Одан кейінгі келесі сіздіңкі. Қараңыз, мен жаңа сізге көрсеттім ғой. Иә. Одан кейін барып 118 шақырым сағаты. 118, иә. Дұрыс па? Мен мемлекеттік белгісіңіз бәрі бар. Иә, қараңыз. Мына жерде көріп тұрсыз ба сізге? Жанат мырза, көріңіз менің нөмірімді. Айтыңыз, қандай нөмірім? Бұны қараңыз, үлкейді. Жоқ, жоқ, бұны үлкейткеннен кейін жылдамдығым жоқ қой менің. Жоқ, ол ондай қаралмайды ол сіз. Хорошо. Сол именно сол. Хорошо, жылдамдықпен бірге мен көрсетіп отырмын сізге. Фотоға шығарасыз соны. Жүргізуші куәліктер. Хорошо, мен айтып тұрмын ғой сізге. Осын бәрін мен бірінші түскеніңізден бастап шығарамын енді. Болды. Сіз 19 жазасыз ғой демек. 19-мен мен келіспеймін. Себебі 128-де мүлде көлік көрініп тұр, болды. Номер көрінбейді. Мемлекеттік тіркеу номерлік белгі көрінбейді. Сіз тыңдаңыз. Мен қазір сізге 128 шақырым ең бірінші автокөлігіңіздің жүрген несін. Енді автокөліктің 30-шы бапқа сәйкес. Мемлекеттік белгісі бар ма? Көріп үлгере алмаған шығармын. Көріп үлгерген жоқсыз ба? Ақ па, ақ? Жоқ, қандай? Цветі қандай? Ақ көп келе жатырған кәдімгідей. Азеке, қазір біздің артымыздан жүре тұрасыз ба? Қазір жүргенде қараңыз. Мен сізді бітіріп алдым. Осы жаңа айтып отыр ғой. Өзіңіз көріп тұрсыз жолаушы жүргізуші, дұрыс па? Өзіңіз секілді. Жолда қазір құдай сақтасын бір бөлек болып қалған жағдайда. Дұрыс, мен оған қарсы емеспін мен. Мынан қол қойынды болды. Все болды. Келіспейтін қол қойынды. Көріңіз көрсі. Көргенде фото көрсетіп жатыр. Аға. Мына бетіңізші. Мына жерге. Мына куә келем дейді. Әкеліңіз. Мына жерге міне өзіңіздің түсініктемеңізді жазыңыз. Осындай. Қажет. Дұрыс па? Осы жерге қойып жіберіңіз. Мына қазақ тілінде.
Аудармасы қажет жоқ па сізге, дұрыс па? Жоқ, қажет жоқ. Қажет. Так. Көттіңіз. Так, мына. Так, мына жерде каскөшін өзім беремін сізге. Tamam. Астына басылып отыр ма, көріп жүрсіз? Басылып отыр мен. Болды. Кейде ана басқа жерлер басылып кетеді. Так, болды. Мына куә қол қойсын. Жоқ, қазір аға. Оқсын несін жаза жіберемін осында. Данның кейін жаза бересің. Болды, қол қойған көрейін. Данның кейін деген жоқ қой. Жоқ, мен кете берейін де болды ғой. Сен жаңағыңа асығып отырсың ғой, жүгірсің сен. Мына тағы екінші. Мына екіншісіне жүргізуші. Болды. Кеңші бер. Сіздер әкімшілік құқықбұзушылық кодексінің 754, 755 баптарына сәйкес сот шақырған кезде келесі шақырған жерге. Құтыңыздар ма? Так, міне, келе алмасақ қалса. Келе алмасақ сот созыла береді ол. Созыла береді ол. Иә, созыла береді. Келе алмасаңыздар барып жазып кетесіздер, или сіздерге келген хатқа хатқа жазасыздар. Жылдамдық, бірақ номер көрінбейді міне. Міне, номер көрінбейді. Айтыңыз. Міне, номер көрінбейді. Е, оны жақындатқан кезде жылдамдық көрінбейді, например. Оның бәрі инструкциясында жазылған бұл. Міне, 128. Хорошо, оны не қыласыз? Менің есімім Асқар Болат, Асқар Асқар деген каналда. Цифрлы деген жерге ма? Шымкент қаласы ма? Сайы ауды? Біз қандай ауды? Стадио. Көше қандай? Тұрған жерім ма? Көрсетіп отырмын, мына жерде жылдамдығы бұл кісінің. Осыны сіз көрген, мына жерде бұл кісі хаттамамен қазіргі уақытта бұл кісі вообще келіспейді. Түсіндіңіз ба? Себебі бұл кісі мемлекеттік белгісі жоқ деп тұр. Дұрыс па? Көрінбейді, жоқ, көрінбейді. Енді дұрыс жоқ, мен айтып отырмын. Нөмірім бар. Енді мына нөмірім тұр. Қараңыз. Көрінбейді бірақ нөмір. Ең бірінші, мына бұл кісінің ең бірінші мынау автокөліктің нөмірі. Аха. Ол Армения несі? Арменияға қырғыз. Жалпы шетелдікі. Шетелдікі. Мына қараңыз. Бұл кісінің ең бірінші түскен. Мына жерде нөмір көрініп тұр ма? Тоқтаңыз. Хорошо, мұны енді қазір себебін айтып деп тұрмын. Бұл кісінің ең бірінші түскен жылдамдығы 28 шақырым. Бұл жерде автокөлік тұр қазір. Дұрыс па? Мемлекеттік белгісі бұл кісі көрінбейді деп тұр. Екіншіден, одан кейінгі неде түскені бұл кісінің 119 шақырымда тұр. Аға, төбесіндегі. Мемлекеттік белгісі де осында, бәрі осында тұр. Осы бойынша мен қазір әкімшілік хаттамаға жаздым. Бұл кісі жаңа айтып отыр ғой, мемлекеттік белгісі көрінбейді деді. Ол енді сізді қазір куәгер ретінде, что осы мен көрсеткенімді жайлы. Түсіндіңіз ба? Номер көріп тұр ма жерде? Аха, енді мынаны ұстаймыз. Енді көрдіңіз ба? Сол себепті бұл кісіге қазір мен әкімшілік хаттама орнында жаздым. 128-де көрініп тұрған жоқ. Қараңыз. Мырза. Иә, 128-де көрініп. 119-да көрініп тұр. Енді қараңыз. 119-да да ито жақындатқан кезде көрді. Енді 128-де де ол да көрді. Хорошо. 128-де сен жақындатасың ғой едіге. Не қылдым? Едіге онда жақындатып тұрып шығар мақұл ма? Хорошо. Сөйт қолмен жаз үстіне километрін. Мына жерде мен бұл кісіге қазақ тілінде әкімшілік хаттаманы жаздым. Бұл кісі 128 шақырым бірінші түскен, мен жылдамдығын көтеріп ешқандай зиян сізге ештеңе жоқ, сіз Қазақстан азаматы. Тек Шымкентте сотқа келесіз оған шақырған кезде. Мынау екі деген жер тұр, мынау қол қойған. Түсіндіңіз ба? Көрдім. Аха. Бұл боссыз сіз. Сіз рахмет жолыңызды. Жеке куәлігін беріңіз. Сіздің жүргізуші куәлік. Түсіндіңіз ба? Сізге де осы жаңа. Енді ол жаққа барғанда біз жаңағыдай көргенімізді айтамыз. Көргеніміз болды ма? Басқа ешқандай көрінеді жаңағыдай. 28-де көрінбейді болған. Иә. Не проблем. Ол ары жақ ары қарай сот шешеді, бұл кісілерді шешеді. Иә, бізде шешеді. Бұлар тек хаттама сотқа жолдайды бұл. Сіз тұратын жер Саргемер ғой, Байзақ ауданы, иә? Көше қандай? Қосыбатыр. Қосыбатыр. Жаған аман есен жетіп алыңыздар енді, тоқтаңыздар. Құдай қаласа. Көше номері? 175. Ешкімге. 175? Зиян келтірмей тұр. Так, мына сіздің жүргізуші куәлігіңіз. Аса кімде сіздікі? Аса.
Хадатай испан элиңиз, я? Астына. Да, бердиңиз бе сиз қағазды? Мен қаз берем. Жазды ғой, ертең сіздерден талап етемін. Болды, аға, жолыңыз болсын. Болды, болды, болды. Ол білмеді. Байла, байла. Кет, жүріңіз. Кел, беріңіз, беріңіз. Сіздің ручкаңыз бердім, я? Бердім. Бердім ручкаңызды, я? Болды, давай, жақсы, сау болыңыз.